15-ші тамыз күні Қазақ ММА-сында айтулы оқиға болады. Аса жеңіл салмақтағы қос саңлақ спортшы Жалғас Жұмағұлов пен Арман Әшімов бір-біріне қарсы шығады. Дәл қазір осы кездесу туралы теріс пікірлер әлеуметтік желілерді жаулап кетті. Көп нәрсені біле бермейтін жанкүйерлер неге қазақтың қос мықтысын бір-бірімен кездестіреді? Бұл дұрыс емес деген секілді әңгімелер жүруде. Мұнда біз бірден айтайық, Жалғас пен Арман шынымен де ММА бойынша октагонда төбелескісі келсе де, оларды ешкім бір-біріне қарсы жібермейтін еді. Өйткені Жако UFC-де, Арман да UFC-ге бара жатқан жолда. Мұндағысын грэплинг бойынша өтеді. Бұл жай ғана күрес. Бұл Арлан Грип Про турнирлерінің аясында өтетін сын. Күрес басқа еш нәрсе емес. Өзара 5 минут күресіп жеңімпазды анықтайды. Грэплинг әрбір ММА-шылардың дайындығының негізі. Қазіргі кезде сол UFC-де соққы техникасынан гөрі күрес басымырақ болып тұрған сөзсіз. Сондықтан мұндағысын екі жауынгерімізге де тек дайындық базасы ретінде қаралады.